Ассалаумалейкум. Құрметті көрермендерім, баршаңызға кеш жарық. Міне қорамызды тазаладық, барлығын сықитып. Мінекей, жем салғысын барлығын. Тоқтарымыз қораның ішін бәрін тазалап, сықитып жинап қойдық. Міне осы. Тауықтарымыз. Атеш, 5 тауық, қалғандары 4 әділер өзіміздікі. Енді тағы да тауық алатын боламыз, бұйыртса, пока емес. Енді алса әділер тауықтан аламыз. Тағы да 10 әділер ұстауым керек, 5 домашний тауық жүре береді. Балапан басып қалудан мүмкін, 5-еуі. Сол себепті 5 тауық жүре береді. Менде инкубатор жоқ, инкубаторым сатып жібердім ғой. Сол себепті әділер тауықтарын, балапандарын, жұмыртқаларын басып, балапан шығарады. 3-5 домашний тауық басып. Сол үшін 5 домашний тауық ұстап отырмын. Енді бір арасына менде 4 әділер тауығы бар. Енді бір 6 әділер тауығын алсам, жарайды. Сонымен нормально болады. Осы енді бұйыртса YouTube сабақтарының бүгін жалпы видео шығу керек болған. YouTube сабақтарының екінші каналыма мен ауырып қалғаныма байланысты ол каналда қазір видео шықпайды. Сол себепті осы 1-2 күндікте YouTube сабақтарының видеосы алатын болам, бірақ басқа канал ашпайтын болдым. Оның да өзінің себептері бар. Осы канал тауық бизнес бастау каналына YouTube сабақтарымды міндетті түрде салатын болам. Бірінші сабақтан бастап қалай дамыту керек екенін барлығын салып отырамын. Сұрақтарыңыз болса комментария жазып, міндетті түрде сұрақтарыңыздың барлығын жазып кетіңіздер, міндетті түрде жауап беретін болам. Тауық туралы сұрақтарыңыз болса да комментария жазыңыздар. Сол туралы видео түсіремін. Сосын қандай видео түсірейін, сол туралы жазып кетіңіздер. Сонда керемет болады. Әйтпесе тауықтар туралы видео түсіретін видеода жоқ та қазір. Не түсірерін де білмейсің да, өтірік түсіре беруге де болмайды. Бірдеме айтып түсірген жақсы да, сөйлеп барлығын түсіндіріп. Жақсы, сау болыңыздар. Ертеңге дейін, ертең тағы бір видео салатын боламыз. Жаңадан тауық асырап жатырмын деймін ба? Торғай. Мінекей, үйшікі мынаның ішінде. Мынау суы, мынау жемі. Осы жерде тұрып өзі тамақтана береді ғой.